мынандай ол қайда кірісіз? Міне Ақмектеп ауылында Ауғанстанның Совет әскерінің Ауғанстаннан шығарылғанына 34 жылдығына байланысты шара өткізіп жатырмыз, ауған ардагерлері. Енді міне балалардың жақсы жарыс өткізіп жатыр, бәрі турниктен, мылтық атудан, автомат бұзудан бәрі жақсы түрде өтіп жатыр деп ойлаймын. Енді міне өткізіп жатқан шараға Ақмектеп ұжымына, мектеп ұжымына көп рахметімізді айтамыз. Енді осы балаларымыз спорттан, оқудан жақсы үлгіде көріністер береді деп ойлаймыз. Ал бүгін міне Ақмектеп ауылына келіп, Ақмектеп мектебінде шара өткізіп жатырмыз. Интернационалдық борышымызды өтеген Ауғанстан жерінде болып, бүгінгі жас балаларға, жас ұрпаққа өзіміздің патриоттық тәрбиемізді беріп жатырмыз. Бүгін сол мектепте 5 сайыс өткізіп жатырмыз. Автомат бұзудан, мылтық атудан, отжимания жасаудан, тағы басқа небелерден. Не дейміз, бұл мектепте сол әрбір ауылдардан келіп жас балалар қатысып жатыр. Бүгінгі жарыс өте қызықты, әрі тартысты өтті. Маған бүгінгі жарыс қатты ұнады. Бүгінгі жарыс маған өте қатты ұнады. Барлығы үлкен деңгейде өтті. Осындай шара күнде бола берсін. Міне біз бүгін Ақмектеп ауылындағы Ақмектеп орта мектебінде ауған соғыс ардагерлерінің ұйымдастыруымен өткізіп жатқан әскери спорттық 5 сайысқа келіп қатысып тұрмыз. Бұл енді біріншіден осы ауған соғысының ардагерлеріне көп рахметімізді айтамыз. Осындай биыл оларға кеңес әскерінің ауған жерден шыққанына 34 жыл толып отыр. Және осы мектептің басшыларына, әкімшіліктеріне, жалпы осы мектептің ұжымына өзіміздің атымыздан және әскери жетекшілерін және оқушылардың атынан көп алғысымызды айтамыз. Өте жақсы ұйымдастырған, өте жақсы дәрежеде өтті. Болашақта да осындай жарыстар жиі болып тұрсын, өйткені бұл жас балаларға өте керек. Бұл енді балаларға деген отансүйгіштікке тәрбиелеу, жас ұрпақты жаңағы әскерге баруына көп ықпалын тигізеді. Сондықтан барлықтарыңызға рахмет айтамыз. Жеңісті күнде жолыққанша бәріңізге көп рахмет. Бүгін міне ауданымыздың мақтанышы батыр қызы Сабира Мұхамеджанованың оқыған мектебі, яғни Ақмектепте кеңес әскерлерінің Ауғанстан жерінен шығарылғанына 34 жыл толуына орай өзіміздің ауған соғыс ардагерлерінің ұйымдастыруымен дәстүрлі 5 сайысын өткіздік. 5 сайыс өте керемет, тартымды өтті. Балалардың бойында патриоттық сезімінің байқаймыз. Біздің негізгі мақсатымыз да сол балаларымыз патриот тұрғыда тәрбиеленіп, отанын қорғайтын сарбаздар болуына біз өз үлесімізді қосып жатырмыз деп есептеймін. Енді біз бүгін мына Ақмектеп орта мектебіне келіп, тарбағатай ауған соғыс ардагерлерінің ұйымының ұйымдастыруымен Ауғанстандағы соғыстың аяқталғанына 34 жыл толуына орай оқушылар арасында 5 сайыстан жарыс өткізіп, соны мәресіне жеткізіп, қайтып бара жатырмыз. Оқушыларымыз өте жақсы дайындалған екен. Мектептің ұжымына рахмет. Жылда осындай жарыстар бола берсін. Деніміз сау болсын, оқушыларымыздың үлгерімі жақсара берсін. Егеменді Қазақстанымыз үлкен бір мемлекет болсын. Сол үшін осы жастарымыз, осы біздің ізбасарларымыз осыны ары қарай қолдап әкетеді деген ойдамыз. Осы істеп жатқан іс-шарамыз бізге алдағы кішкене балаларымызға үлгі болсын деген мағынада істелген дүние. Осы іс-шараны көріп, басқа жас балаларымыз кішкене отансүйгіштікке, патриоттыққа, өзіне деген миларына бір кішкене болса санасына сіңдіріп алса деген ойымыз бар. Рахмет.